қасым жомарт тоқаев реформалар жөніндегі жоғары кеңестің отырысын өткізді жиында мемлекет басшысы блокчейн технологиясы мен цифрлық валюталарды енгізу мәселесіне назар аударды сондай қаржы қаржы пирамидаларымен күресті күшейту қажет қаржы секторы алаяқтық белгілері бар ұйымдарды алдын ала анықтауға жедел әрекет етуге дағдылануы тиіс деді президент бұдан бөлек банктер экономиканы неселеуде белсенді болуы керек әсіресе шағын және орта бизнесті қолдауға келгенде қалыс қалуға болмайды елімізде қауіпсіз атым және сутегі энергетикасын дамыту жайыда сөз болды осы ретте болашақта білікті физиктерді атым саласындағы кадрларды инженер мамандарды даярлауға мән беруіміз керек әрі президент түркияның аккую аэсін салудағы тәжірибесін жан жақты зерделеуді тапсырды